Мынау тренд па, хит па болып жатқан, короче, осы ойынды біз ойнағалы жатырмыз. Былай қазақша айтатын болсақ, өліп қалған темір жол ма, сондай ойын. Все, достар, біз, менің қасымда өзімнің достарым бар, Гули мен Айзере. Қазір бізге тағы да достарымыз қосылады. Пока что біз бірінші өзіміз ойнап көргелі жатырмыз. Короче, бұл ойынды ойнау үшін мына жаққа барады екенбіз. Так, мына жерден адам санын таңдайды екенбіз. Қазір мен құрбыларым келіп алсын. Оған дейін, достар, сендер міндетті түрде каналға тіркеліп, лайк басып, видеоның соңына дейін қараңдар. Біздің қалай мына зомбилардан, жаңағы мега волк па, верблок па, немене еді жаңағы, солардан қалай выживание жасайтынымызды көретін боласыңдар. Сондықтан видеоның соңына дейін қараңдар. Неше түрлі қызықты құпия жерлер, сондайларға барамыз деген, табамыз деген сенімдемін. Так, мынау чуть чуть хоррор болуы мүмкін, сондықтан қорқатын балалар болса, көрмеңдер деп сразу айтайын. Так, менің құрбыларым мына жақта. Гули алтынды алып, сатып жіберді. Ой, молодец! Бұлар енді пысық. Менің алдымда бұлар ойнап тастаған андай нелері бар, облигация дей ма, короче, бірдеңкелері бар бұлардың ше. Бұлар до конца өзінің достарымен тоже ойнап ұтқан ба, сондай. Так, мына жерден Айзере көмір алып жатыр. Мен де бір көмір ала салайын. Менде 20 доллар бар екен. Так, мынаны ала салайын. «Перетащить» дегенді басасыңдар да, алей деп қоямыз. Так, все, мен алдым. Так, все, менен 20 долларымды алып қойды. Өзі 20 доллар еді. Мына көмірдің өзі қымбат тұрады, ужас. Адам жаңағы қай жаққа қарап отыр екен? А, бағалар ұшып бара жатыр аспанға. Кішкене көбірек ақша берсе ғой. Енді выживание жасап көрейік. Ал енді мынау біздің пойызымыз. Осы пойызда біз выживание жасаймыз, достар. Осы пойыздың ше, қарасаңдаршы, түгі жоқ қой, айналасын бәрі ашық қой ше. Так, короче, менде бір көмір бар. Мынау магазиннен ба, немене, қапшықтан лақтырып жіберейік бүйтіп. Все, түсті, лопата қалды ғой. Так, все, біздің топливомыз нормально. «Отқа салыңыз» дейді. Салдым, салдым. Енді Гулиді қараңдар. Гули газетпен енді қорғап отыр. Қараңдар, достар, бізді не қорғайды? Бізді мынандай газет, өтірік төртбұрыш қағаз қорғайды. Так, пойызды кім жүргізеді? Мен жүргіземін. Біздің топливомыз толып тұр. Так, біз жүріп бастадық. Мінекей, неше метр бастадық. Мына «расстояние» деген жерден біздің жүрген метрде. Ойбай, Гули, түсіп қалма. Көре аласыңдар, мама, бастадық біз. Ойбай, қорқам. Так, домиктерге тоқтау керек деді. 500 ақ метр жүрдік біз деген, достар. Так, лопатамды ұстап алайын ба? «Юху» деп қояды Айзере. «Мама, қорқам» деп па? Уже қорқып жатсаң, иә. Бірақ ең алғашқы рет ойнаған кезде мен шынымен «а» деп бақырып жібергенмін ше. А, о, дом, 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 дом! Стоп, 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 тоқта! Тоқтады. Кеттік. Ал, молодец әні менің, көрдіңдер ма, подружкам қалай жаңағыдай поддержка, мотивация береді. Ойбай, Гули бізде атқан мерген, оғы тиген зомбиларды бір атады, жоқ қой аналар ше, уже ше. Ойбай, мама, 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 кет, кет! Е мое, мен кішкене енді ұрып білмеймін, достар. Сорри, сорри, ұрып білмеймін мен, әлі атып та білмеймін. Так, мыналарды жинап алайын тез тез. Мыналарды жинап алайын, отқа саламыз. Ойбай, қайсысын басатын еді? Қасқа анау, қолымыз дірілдеп, қайсысын басқанымызды түсінбей қалдық қой. Так, все, мына зомбиді мен ала салайын. Қазір отқа тастаймыз. Ана жаққа іліп қоймасам, мынаның ішіндегі заттарды сатып екен. Сатамыз ғой, ценный деп тұр ғой, ақша ғой. Мынау мусор дейді. Жарайды, бөшкені ала салайық. Кітап не істейді? Топливо дейді, давайте алайық. Все, ештеңе жоқ. Уф, кеттік, достар. Мен пока кішкене үйрендім. Құттай, құттай. Ну, лопаткамен ұру кішкене қиындау болып жатыр. Енді ату вообще қиын шығар енді. Пока білмеймін, пока атуға желание жоқ. Бірінші күрекке үйреніп алайын, сразу қиыннан бастамайын. Мама, не қылдық? Гули «патыр күтір, патыр күтір» деп атып тастады. Мен, тұра, менің мына жерге кітабым шықты. Так, бөшке шықты. Топливомыз азайып қалмасын, тоқтап, позор болып қалмайық қазір. Так, статуэтка. Зомбилар қайда? Зомбилар неғып бірінші түспейді, е? Так, перетащить етіп барып, а, мен статуэткам құлатпа, албасты. Мына жерге іліп қоймасам сені. Давай, кел. Так, опа, все, тұр осылай. Тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Екіншісі қасына қоямыз қазір. Мыналар не, ақшаға сатылмайды, бәлелер. Так, мынаны сала салайын ба? Лақты шықсайшы, неге шықпай қалды? Так, а, жоқ екен ғой. А, алып кетті ау деймін біреуі. Жарайды. Так, мынаны қайтадан салып аламыз. Мыналар керек болады, қазір сатамыз, ақша болады, ақшаға көп зат сатып аламыз. Мына бөшке керек жоқ негізі бар ғой. Тастай салайын ба, тұра берсін ба? Жарайды, кеттік, жүріңдер. Ойбай, төбесіне шығып кеттік қой. Так, тұра тұрыңдар. Ай, осыны міну кішкене чуть қиындау. Так, жоғарыға қараймыз. Секір, ой, секірсең, артқа лақтырдық. О, кірдім. Опа, все, кеттік, жүріңдер, жүр. А, тұра бересің ба? Жарайды. Так, кеттік олай болса. О, біздің топливомыз толып тұр екен, көміріміз толып тұр. Ту, кеттік, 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 кеттік! Ема, ема! Так, көрейік, көрейік. Рульді Айзереге беріп қойдым. Біз кетіп бара жатырмыз мына жерде. А, ей, тоқта, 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 тоқта! Ойбай, мен аналарға жазып жіберейін, күтіңдер деп. Мама, күтіңдерші, пожалуйста, мен қалып кеттім. Достар, не басылып кетті? Прикиньте, бірдеңе басылып кетті. Өлә, зомби бар сияқты ана үйде. Мама, зомби келеді қазір, күтіңдер. Хорошо, что түн емес. Түнде олар толпа болып келе ма, бірдеңе ғой. Мама, үйге қараңдар. Давай, давай, күтіңдер. Тоқтады ма, тоқтамады ма? Тоқтап тұр екен. Уф, ё-моё. Давай, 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 бол. Мә, мега волк деген кезде вообще, мә, ол деген, блин, көрсеңдер, вообще онымен төбелескен вообще страшновато ғой, ё-моё. Так, все, ана үйден өтіп кетті. Мына қыздар неғып өтіп кетті екен, а? Так, уф, рахмет, кеттік. Гули, жүр, келгеніңе рахмет. Әйтеуір бізден құрсын атқан мерген қыз. Ема, біз зомбилардың ауылына келдік, достар, қараңдар. Мама, мама, кет, кет! Өрмелеп алды мынау қақпас. Мә, мынаны қара. Ой, мәссаған, Айзере өліп қалды. Айзере жаны бітіп қалды. Гули, қақтасын. Өлә, мергенім қайда менің? Мама, қақа барам, достар, қақа барам? Қорқам, қорқам. Түсейін ба, түспеймін ба? Ужас. Давайте на, так, достарымызды бедаға қалдыр. Айзере өліп қалды. Гули, Гули екен ғой жаңа кетіп қалған. Ема, екеуін қалай құтқарамын? Так, мынаны астынан шығаруымыз керек, пойыздың астынан. Так, достарымызды қиын кезде қалдырмаймыз. Так, мына бандажды ала де. Ай, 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 кет, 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 кет деймін. Ей, кет! Ма, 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 ма. Уф, өлә, достар, мен достарым, ай, ё-моё, мә, ема, мынау не болып кетті? Тез тірілтіп алмасам, мен бәрімен күресе алмаймын. Так, не істейміз? Мынаны аламыз, мынаны аламыз. Так, мынаны заттарын жинап аламын ба, не істеймін? Бірінші құтқаруым керек. Бандажды аласыңдар, сосын бандажды, так, тұра тұр, міне, былай, и осы жерден бүйтіп басып тұрасыңдар. Мама, бандажбен құтқардық. Уф, ё-моё. Кел, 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 сені құтқарайын енді. Тұра тұр, қақа кетті? Так, тұра тұр. Ойбай, ойбай, мына жақта екенсің ғой сен, жаным ау. Тұра тұр. Так, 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 давай, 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 бол. Мынау, уф, ема, достар, я спасательница. Прикиньте, мен құтқарамын деп ойламап едім. Так, заттарын лақтырайын қазір. Заттар өздеріне керек. Бұлар андай не қылады ау деймін. Мен олардың затын қолдана алмаймын ғой. Мен несін алып қойдым тағы да, құрсын? Мынау бандажды қалай, не істейміз? А, ана сумкада мен патрон алып алдым жаңа, патрон. Мә, патронды лақтырдым, короче, мынаны. Так, все, ужас. Ема, достар, базар жоқ, менде бітті, басқа патрон жоқ ау деймін. Иә, жоқ екен. Так, мынаны алып алайын, мынаны алып алайық. Так, так, салдым, салдым. Айзере лопаткасы қалып қойыпты. Так, лопаткасын алуға кетті. Мен мыналарды ала берейін. Мә, арғы жақта да зомби, мына жақта да зомби. Зомбидің ауылына кіреміз ба, достар? Олар вообще қорқынышты. Так, пока мен қорқамын, мен қорқамын. Түн, түн басталып кетті. Ема, мына қараңдар, аспан қып қызыл болып кетті. Мына достарымызға көмектесейік. Ал тығылмайын, иә, тығылсам ұят қой менің құрбыларымнан. Ай, олай болмайды да, сүйіп ала жаздадың ғой, албасты. Так, все, кеткен сияқты. А, жоқ, тұратыңдар, тағы біреуді. А, жоқ, мә, қап қараңғы. Мә, Гули көрінбейді, мына жасылы ғана. Ема, Гули, мам, базар жоқ, атып жатыр, атып жатыр. Так, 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 қайқа барамыз, қайқа барамыз өзі? Құрсын, зомби келіп қалмай ма? Күрекпен өтірік ұрып жатырмыз әйтеуір. Айзере мына жақта тұр. Айзере, неғып тұрсың, қасқа? Так, кеттік па? Тығылайық, тығылайық. Жүріңдер, жүріңдер, зомби көбейіп, көбейіп кетеді. Ай, екеуі астына кірді. Так, так, мына жақта жоқ, мына жақта жоқ, астына кіреміз онда. Все. А, біреу келе жатыр, біреу келе жатыр. Айбай, терезе жаққа біреу келді. Қараңғыда түк көрінбей жатыр, достар. Мама, мен бірдеңелер басып тастадым. Не басып тастадым? Мама, айды қараң, қып қызыл ғой. Ё-моё, әне, әне, Айзере ұрып жатыр. Ай, уф, кірдім ау қысылып, қысылып, өйтіп, бүйтіп, ептеп, етшеп, масқара. Ей, мына қыз тағы кетіп қалды. Базар жоқ. Мына түннен шығамыз ба, шықпаймыз ба? Айзере біреуді ұрып жатыр әйтеуір. Так, ұра берейік біз де. Так, ұрайық, ұрайық, ұрайық. Кімді ұрамыз, кімді ұрамыз? Сағат 3, таң атады сағат 5-те деді ғой, иә, примерно 5-те. Так, Гулиге барайық, құрсын. Ай, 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 мені біреу, мені біреу, мә, біреу. Ай, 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 кетіңдер, кетіңдер. А, міне, вампир, вампирді қараңдар. Ема, алыста тұрып қолын әшейін қозғай салып кет. Ей, бірақ жаным қалды. Құтқар мені, Айзере, құтқар. Ұр, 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 ұр. Ема, ема, не болып кетті? Мама, қаштым енді, точно қаштым. Бірақ жаным қалды, достар. Кір, кірсейші, артынан келеді. Давай, Айзеренің артынан зомби келді. Уф, таң атты. Ема, әрең выживание жасадық, достар. Мен жанымды қарасаңдаршы. Так, кеттік енді, Гулиге баруымыз керек. Мен бандажбен. Так, мына жерде зомби тұр екен, мынаны қараңдар. Мә, татыңдар. Так, бандажбен өзімді емдесем бе екен? Тұра тұршы, тұра тұршы, лапынан тастайық та. Так, Айзереге беріп қояйық бұны. Мына жерде зомбиді көріп тұрсыңдар ма? Зомбиді өлтіреміз. Так, таш, аш, ё-моё, бір ақ ударға шыдаймын. Давай, давай, давай. Белла қайдағы? Бір ақ удар десейші. Бандажды Айзереге білгендей беріппін ғой. Айзере, все, мен тірілдім, достар. Так, мына қыздар, біз тірілдік, еще ана зомбидан өттік, мені құтқарып қалды. Біз қайтадан базаға келдік та, и арасында ұзақ болған жерлерін жаңағыдай аттап аттап өткізіп жатырмын ше. Қараңдар, гули шифр қойып жатыр. Мә, жолай жаңа жинағандарымызды саттық. Сатқанда ақша келді. Мен особо көп ақша таппадым, көп ақша түспеді маған. Так, қыздар мынаны істей берсін. Қарасаңдаршы енді, біздің шатыр қалай күшті. Ема, мына гулимен жүрсең, өлмейтін сияқтысың, достар. Гулимен Айзере болса, өлмейтін сияқтысыңдар. Так, мына жерде опа деп ішіңді тартып, қарныңды тартып кіресің, әйтпесе сыймай қаласың. Так, біз сонымен келдік, зомбилардың қайтадан ауылына келдік, достар. Так, мына жерде сумканы басып жіберіппін ғой. Мен түсе алмай тұрмын, достар. Досыма көмектесейін десем, түсе алмай тұрмын. Так, былай, былай, давай, Айзере, өтіп кет. Айзере, сен ба томпақ, мен ба томпақ? Екеуміздің бір бірімізге арықтау керек. А, все, кетті. Давай, алей, оппана, біреу келер. Мә, жабылып жатыр. Күт, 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 Гули, қазір, күт, бара жатырмын. А, ол өзі де. Ойбой, ұят болды, ұят болды. Мына Гули кетіп барамын деп жатқан кезде. Так, мыналардың бәрін топливоға салуға алып алайық. Бізде көмір алмадық па, алдық па, жаңа ұмытып қалдым. Ойбай, мама, үстінен лып етіп шыға келді ғой. Так, мынаны жинап аламыз, мынаны жинап аламыз, мынаны жинап. Ой, мынау түсіп кете береді, құрсыншы. Так, ешкім жоқ па, ешкім жоқ па? Жан жағымызға қарап қояйық. Қараңдар, зомбидің ауылында осындай домиктер өте көп. Айзере, кел. Домиктер өте көп, олардың ішінде көптеген заттар бар. Мен қазір зомбиді тастап келемін. Так, мына жерден зомбиларды қалдырып кетейін, мына жерге қойып кетейін. Қазір жинап сыймай қалады да. А, мынау ғой вероблок деген. Мама, түрін қараңдар, өзім шошимын бар ғой. Осыны бағана Гули өлтірген кезінде салып ала салдым. Оны сатсаң, ақша екен деген сияқты ғой. Ақша болса, мылтық аласың, басқа аласың, сондай. Мына домиктерге кіріп көрейік, давайте, кеттік. Так, мынаның ішінде не бар екен? Мынаның ішінде, так, мынандай газет бар, топливоға салуға. Розыск па, бірдеме отыр анау бандитке. Так, вазалар, мусор, давайте сала салайық. Бірдеңе керек бола ма, білмеймін даже бар ғой. Так, все, лопатаны ұстап аламыз. Так, мына домикке кіріп көрейік, ауылдарында не бар екенін. Ой, бұл дым жоқ екен. Так, мына үйде не? Опана, Гули, Гули кетіп қалды, Гули кетіп қалды. Мама, мама, зомбиларды қараңдар. Ема, толпа жүгіріп келатыр. Қаштым. Мына жақтан ұрамын, мына жақтан ұрамын. Менің әлім келмейді, менің әлім келмейді. Осы жерден ұрамын. Так, тұра тұрыңдар, тұра тұрыңдар, келіңдер. Ойбай, ой, ешкім жоқ екен ғой. Бару керек екен ғой. Артынан қуып келе ма десем, қумайды екен ғой. Так, мына жаққа көре салайық. Бандаж, бандаж керек, бандаж, бандаж жоқ бізде. Ема, достар, мен бандаж іздейін. Айзере, пока сен не қыла тұр, мен бандаж іздейін тез тез. Гули, Гули ғой бізде мерген, оғы тиген. Так, қай жақта бандаж? Мына домиктерде болу керек, достар. Мама, Айзеренің де жаны аз ғой. Ема, так, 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 бандаж мына жақта. Мына зомбиді өлтірейін. Мынаның ішінде бар ма екен? Мә, мә саған, мә саған, мә саған. Так, все, өлген сияқты. Так, ема, бандаж қайда, достар? Бандаж жоқ қой. Так, мынау банктің ішін көрейік. Банктің ішінде, может, бар. Так, мына жақта зомбилар жүр, масқара, қорқынышты. Мынау немене тағы? О, банк қой мынау деген, иә. Так, мен, менде, так, заттарды тастайын. Менде сыймайды ғой зат деген, 10 зат салып алыппын. Қазір бандажды қай қолыммен, қай қалтама саламын? Так, керек дегендерін ғана салайыншы. Давай, ценный дегенді салайын. Вазалар құрып кетсін әрі. Ой, мынау салынып кетті біреу. Жарайды, құрсыншы. Так, мына картинаны сатамыз, мынаны топливоға. Құрсыншы, көрейікші, көрейікші, көрейікші. Бандаж қайда? Бандаж, бандаж. Ема, қазір күтіңдер, күтіңдер, құрбылар, достар. Так, мынаның ішінде, так, мына жақта жоқ екен. Мына жақта. Мама, кет, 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 мама, екеуі жүр. Мама, кет, мама, түрлерін қара. Ай, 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 бір ақ жаным қалды. Ема, мә, бір ақ жаным қалғанда. Ема, Айзере қақта, Гули, екеуі де ұтылып қапты. Ема, так, тығылуым керек, тығылуым керек, достар, менің тығылуым керек. Мына жерде тұра тұрайыншы, осы жерден. Так, енді жақындасын маған құрбылар, мен жаным толып жатыр. Так, қыздарға жазайыншы, таң атқанша осы жақта тұра тұрайын деп, иә. Сендерге бандаж. Ема, мынаны қараңдар, достар, мені вероблок ұра салды. Мен ойбу, ойбу, жазып жатқан текстім енді кетті ғой. Все, кетті, достар, өліп қалдым мен. Өте өкінішті жағдай, достар. Қараңдар денесін, мега ғой. Біз бірінші попыткада 15 819 метр жүрдік. Енді екінші попытканы көрейік, одан қанша өтетінімізді көреміз. Бұл жолы қасыма тағы да екі досымды қосып алдым. Енді бізде екінші попытка басталды, достар. Екінші попытка біз ұтуға деген. Мінекей, ойын басталған кезде, короче, мына жердегі алтынды аламыз и оны сататын жерге қоямыз. Міне, өзі сразу ақша шығарып береді. И мына жерден осы нені басасыңдар, шеңберді, сөйтіп барасыңдар да. Мен достарым қақта өзі? Өлә, жалғыз өзім қалып қойған жоқ па? Екі досымды қосып алдым деп жатқанда. Так, а ана жақта тұр екен олар. Қазір қосыламын дегенше, генерал деген жерден, короче, көмір алдым, сатып алдым. Мына жаққа сразу салып алайын. Сол бас жағы бірдей енді бәрінде: алтын сатасың, сатып аласың, газетті қоясың деген сияқты ғой. Оны уже сендер білетін шығарсыңдар. Мә, бізде Дархан өртеп алыпты мыналарды. Блин, мынаны қараңдар, бір ақ газетпен кетіп бара жатырмық біз деген. Базар жоқ, бәрін өртесек те болады дейді. Бізге айтқан Дархан: «Сендерді қорғаймын, зомбиді өзім өлтіремін», — деген. Қазір біз, Гули, Айзере, мен, Дархан, төртеуміз кетіп бара жатырмыз. Мама, біреу қалды дейді, біреу қалды. Енді біреумен қорғанамыз енді. Ой, өртеп аласың қазір, абайлашы, құрсын, тимеші, Дархан, құрсын, тимеші, тимеші, айналайын. Ха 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 дейді. Оля, мама, не болды? Ай, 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 адамдарға жақындауға. Газетті өртеп жіберді. Так, достар, Дарханды осы жерден тастап кетейік па, сендер айтыңдар. Дархан біздің газеттерімізді өртеп жүрді. Мына жерде спокойно кіріп кетеді зомбилар, бағана көрдіңдер ғой өрмелей алғанын ше. Так, все, бүйтіп Дарханды атат, атат деу керек. Так, все, кеттік. Ал, достар, сонымен бірінші үй кездес, жоқ, әлі кездеспеді, үй әлі кездеспепті, прикиньте. Өлә, газет табу, мына жерді жабу керек, а то болмайды мынау деген. Так, пока бізде сағат 4. Мама, вероблок қуып келе жатыр артымыздан. Мә, олардан өтіп кеттік, достар. Ема, базар жоқ, біз зомбилардың ауылына келдік, достар. Ема, зомбилар уже қаптап келіп жатыр ғой. Давайте, келіңдер, төбелесейік. Так, мынау не ұстап алған қолына? От жағатын ұстап алған ба, немене? Так, кеттік. Сонымен мынау бум бола салдық біз деген. Мынаны қараңдар, ема, базар жоқ, достар, мына қараңдар, тағы да ұтылып қалдық. Бастамай жатып өліп қалдым. Мә, анау деген динамит екен ғой. Мен деген от жағып алған ба қолына деп, ұстап келе ма деп қалдым ғой. Ема, мені Гули құрбым тірілтті. Уф, рахмет саған. Ема, менің күрегім жоқ, достар. Ана жақта тағы біреу өліп қалыпты, екеуі өліп қалыпты, ойбу. Так, бірінші, первый очередь, мен күрегімді барып алып алайын. Анау динамит екен ғой, қашуым керек екен ғой. Так, мына жерде тағы екінші адамның лопатасын ала салайын да. Айзеренікі ғой деймін мен, тез апара салайын. Мен не бақырайып қарап тұрдым десейші. Мә, қазір ана вероблок артымыздан қуып келмесе болар еді. Вера влог, ойбай, вера волк па бір. Түн болып кетті. Так, біз енді не істейміз? Біз үйге барамыз, Айзерені тірілту керек. Айзере менікі дейді. Так, лопата менде болады. Айзере, күте тұр, күн жарық шыққан кезде тірілтіп аламыз енді сендер, Дархан екеуіңді. Так, мына жерде, мінекей, Дархан аяққа секіріп, ептеп етіп жетіпті. Тез, тез кіріп алмасам, қазір мені жеп қояды вероблок. Давай, кір, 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 кір. Опа, зомби! Ай, өлтірейін деп жатсам, уже, ой, атқан мерген қыз бітті, өлтіріп тастапты ғой, бытшын шығар. Так, сонымен мына жерде патрон бар екен, мынаны қараңдар. Мынаның ішінде мынау немене? Фонарик алынбайды екен, өкінішті. Жарайды, веревка ба, немене мынау? Бұ, чайник бар екен. Мынау не? Ух ты, мынаны қараңдар. Мә, оружие бар екен, алайын ба? Ух ты, забрать дегенді бастым. Прикиньте, менде оружие бар, ата алмаймын, бірақ қазір біреуіне бере саламын. Так, мына жерде зомбилар келмеу керек енді. Біз таң атқанша осы жерде. Ойбай, атылды, күшті атылды екен мынау. Бірақ оқтау қиын сияқты ма, қалай? Алты ақ оғы бар, бесеу ақ қалды уже. Так, короче, мынау газетті көрдіңдер ма? Сол жерден біз есікті жауып тұрмыз, өйткені бұл есік ашық. Гули бас істейді, жаман бас істейді мына бар ғой. Менің құрбыларым бастары жаман істейді, башкаты бастар. Ой, таң атты. Короче, біз шықтық үйден, енді тірілтіп жатыр, әне, бандажбен тірілтіп жатыр. Так, все, бізге ешқандай вероволк та, зомби да келмеді. Мыналарды мен не істейін? Мыналарды салып алуым керек қой. Қазір топливоға саламыз, көміріміз бітіп, тез бітіп қалады. Көмір бар ғой адам қан ішіп. Так, все, кеттік олай болса. Біз Дарханды тірілтпедік, достар, прикиньте. Так, Айзеренің күрегін берейін айтқандай ма, Айзере? Так, Дарханды қараңдар, секіріп келе жатқан, қараңдар Дарханның. Вообще прикол болып келатыр ғой ол деген. Так, короче, мына жақта не бар? А, жоқ, емдеп жатыр, емдеп жатыр. Менде бандаж жоқ просто емдеуге ше. Емдеді, емдеді, все. Мынау, міне, зомбидің ауылы. Короче, мынау мертвый рельста андай екен да, зомбидің ауылында ең зомби көп жерлер осы екен. Мә, мынаны қараңдар, толпасы келіп алды уже. Пойызды чуть алысқа қойып қойыппыз біз деген. Так, мә саған, ойбай, мама, шілей, өйтіп сразу келіп алмаңдаршы, адам жүрегін шіріп қақта мынау. Бері кел, бері кел, бері кел. Ана Дарханға тиісіп жүр екен. Мә саған, мә саған, мә, все, труп болдың. Так, все, ойбай, біздің Айзереміз қайда? Мынаны салып алайық. Так, кетті. Ал біздің батыр, батырлар кетіп бара жатыр. Ал зомбидің бәрін шақырып, мама, айбай, бай, бай, абайла, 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 ойбай. Так, так, мынау келе жатыр. Мә, бір атты кетті, бір атты кетті. О, мынаның ішіне андай. Айбай, айбай, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, лопатамды алып алайын кішкене. Тұра тұрсайшы, новичок ау демейсің, иә, бар ғой. Мә, қасқа, аузыңа сілекейің ақ, маған келіп тұрсың сен деген. Болды, Дархан, сен соңында келдің, өзім өлтіре салдым. Так, газет ала салайық, бізде газет жоқ қой, как раз газетпен жабамыз. Кеттік, Айзере маған келіпті. Так, мынаны тастай салайыншы болмаса, ала салайыншы болмаса. Иә, жарайды, кеттік. Сегіз зат бар ғой уже ше, блин, көп зат сыймайды. Мама, ана уже Дархан бізден бұрын өліп қалайын деп жүр ғой. Мына Дархан бізге: «Ой, апай, сендерді қорғаймын», – деп еді. Так, сонымен кетіп, вау, қараңдар, мен не таптым! Бағанағы ауыл, бағана ауылда байқадыңдар ма, мынандай болған жоқ, патрон сатрон дегендер. Так, мен тағы да бір мынаны давайте біреуің алыңдар, менде андай не бар, ататын бар, пистолет. Так, тұратыңдар, ала салыңдар, ала салыңдар, мынаны да ала салсаңдаршы. Ей, мына жерге оқ қалып кетті, мындай қалып кетті, қасқа. Мынаны мен алайын ба енді, не? Так, тұра тұрыңдар, мынау точкасын келтіру қиын ғой, ема. Так, алыңдар, алыңдар, давайте, менде бар оружие, ала беріңдер сендер. Келесі үйге кірдім, короче, динамит тауып алғансың ғой. Мынаны қараңдар, бағана осыны ғой зомби ұстап жүргені. Так, мына мен біреуін, мә, біреу өліп қалыпты ана жерде. Так, татыңдар, патронды алып алайық, патронды алып алайық, патронды алып қалайық. Так, осылай. Мә, ана жерде Айзерені өлтіріп тастапты, достар. Так, барып тірілді. А, жоқ, Дархан екен. Ойбу, ема, күшті атты, ме, базар жоқ. Кәдімгі мен, ойбу, Гулидің де жаны аз қалған екен. Так, короче, мына жерде зомби бар ма, жоқ па? Зомби бар ма, жоқ па, Айзере? Так, мен мына үйге бара берейін ба? А, міне, бар екен, бар екен. Ойбай, ат, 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 ат! Ема, мына ату қиын ғой. Мә, атаны еще өзі атып тастады ма, ұрып тастады ма, бір нәрсе қылды. Короче, жүр, Дархан, мен сені пойызға апара тұрайын, пойыз жақтан құтқарамыз сені, қазір құтқармаймыз. Мына қарада Дархан ұстап алған, жыңғыліне, жыңғыліне. Айбай, Дархан, сен кесіріңнен, сен кесіріңнен. Мама, кет, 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 мама, екеуі жүр. Дархан, сен өзің жүрші. Мә, сенің иісіңе келіп мыналар біліп алды. Мә, мені құтқарды Гули. Мә, базар жоқ. Дархан, түсші, кетші, мен сені алып кетпеймін, мен баршы. Мә, сені бүйтіп алдыма салып алып жүремін мен, екі зомбиге шақырып алғансың ғой, базар жоқ. Так, достар, не істейміз? Масқара, не істейміз, не істейміз? Мына қараңдар, ұстап алғанын, Дарханның шегі қатып отыр ғой. Так, все, кеттік, пойызға барайық. Құрсын, қайтайықшы, қайтайықшы, ауылға қайтайықшы, мен үйге барамын, болмайды мынау, мама. Так, не істейін деп жатыр Гулин? Бір ойлағаны бар еді, Дарханды алдымызға салып ұстап алып ше, арамыздағы не дейді, жаңағы жалғыз ұл еді, бірінші кетіп қалды ғой. Ой, күлкім келеді бар ғой. Так, алған заттарымызды шығарайық та мына жерге. Тұра тұр, тұра тұр. Так, мен не алдым бағана? Газет қайда? Газетті мына жерге бірінші қояйын, тұра тұр. Так, ей, Гулиді қойып қойған жерін қараңдар. Так, все, сонымен мынаны, мынау, о, тұра тұр, атам, опа, ой, белла, тимей қалды мынау, артынан бір зомби келді. Так, мынаны қалай атсам екен? А, ош, қаққа кетіп қалды мынау, тығылып қалды ғой. Ойбу, түн болып кетті, тағы да түн болып кетті, достар, өкінішке орай, түн болып кетті. Біздің пойызымызда қорғанатын газет, анау мынау болмағаннан кейін мен кетіп бара жатырмын үйге, үйге қарай бағанағыдай выживание жасаймыз. Так, келеміз, кіреміз, кіреміз, давай. Гули мына жақта күтіп тұр, бізде Дархан пойызда қалды. Айзере келсін қазір. Айзере, где ты, где ты, милая, милая, добрая подруга? Ойбай, ойбай, біреумен төбелесіп жатыр. Атуға дайын тұрайын ба, атайын ба? Ұрай салайын, иә, ұра салайын, давайте. Мә, о, кетті, давай, кір, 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 тез. Молодец, молодец, все, болды, болды, зомби біткен сияқты. Енді біз осы жерде выживание жасайын деп жатырмық, достар. Таң атқанша ғана ғой, таң атқанша ғана. А так кіріп, мама, үйдің төбесіне отты көрдіңдер ма? Так, все, короче, осы жерде тұрамыз енді зомбилар кеткенше, таң атқанша. Содан кейін қайтадан пойызымызға мініп, заттарымызды сатып деген сияқты нәрселерді жасаймыз. Так, оружие бере салайын мен Айзереге. Айзереде жоқ ау деймін, или бар ма екен? Все, таң атты, мен тоңқайып тұра беремін ба деймін. Түнімен осылай тұрған ғой Дархан ше. Ана Айзере атады деп отыр ана. Ойбай, Гулиге көмек керек, Гулиге көмек керек, жүріңдер, жүріңдер, ат, ұрамыз, ұрамыз, жүріңдер. Ойбу, жоқ, патшақ, патшағын шығарып тастады, өзі, өзі ақ қатырып тастады, базар жоқ бар ғой. Так, мына жерге қайтадан секіреміз енді. Ой, тұра тұрыңдар, опа, ой, белла, оп, о, өттік. Все, Дархан атады, атады дейміз, Дархан жабылып ұрып жатырмыз ғой. Ойбайлап, күлкім келсін, ай, ай дейді. Все, бізде Гули тағы бірдеңе істеп жатыр. Мә, айттым ғой сендерге, башка ты бас. Так, менде не бар еді? 10 зат бар ғой, 10 зат. Так, динамитім бар екен, менің заттарыма тимеңдер деп қоясың. Өзің әрең жинағаннан кейін ба, ана заттар жаман қымбат екен же бар ғой. Так, мынаны, так, екі газет кетті ма? Иә, екі газет кетті. Так, сосын тағы не бар екен менің сумкамда? Динамитті қайтадан салып алыппын ғой. Так, статуэтка, а, міне, зомбилар бар екен топливоға салуға. Так, сосын тағы да не бар? Не істеп жатыр мыналар? Так, мына жерден тағы зомби бар екен. Немене, зомби жинай берген? Бір ақша сататын бірдеңе жоқ па маған? Короче, Гули бош, бош, бөшке деген, бөшкені ұстай тұршы деп еді, бочканы. Так, Дарханды ішіне салып қоямын дейді. Екі адам болып саламыз дейді мынаның ішіне. Все, салды, база жоқ. Все, болды, мынаның ішінде тұр еді Дархан. Отқа салып жіберсе, қалай болады екен деп па? Так, все, сонымен не дейді? Гули, гули, рамзамзам. Блин, база жоқ, ішің пыспайды бар ғой менің достарыммен. Так, все, мына жерде патрон тұр. Патрон ештеңе жарамайды пока что. Опа, домик көрдік біз деген. А, мынау база, өзіміздің база. Вот, біз базаға келдік, достар. Енді жинаған заттарымызды сатамыз. Так, қалай сатамыз? Кеттік. Менде сататын ондай қатты зат жоқ негізі бар ғой. Ну, сату үшін, короче, бүйтеміз: мына жаққа барамыз, трейдинг постқа барамыз. Постқа барып, жинаған заттарымызды тапсырамыз. Әне, Гули уже тапсырып, ақшасын алып жатыр. Мынау менде, ай, мынау сатылмайды. Мынау башняға қоятын ғой мынау деген. Анау өзі қорғайды, башнядағы оқтар бітіп қалса, осындай жүздікті апарасыңдар ше. Так, короче, мына жерге немене, 5 долларға бірдеңе келді маған. Ура, 15 доллар деп па? Динамит тоже сатылмайды екен. Инструмент дейді жай ғана. Онда мынаны қолданасың, болды, басқа ештеңе істей алмайды екенсің. Жерге қоя тұрайын онда. Так, мына жерде тағы не бар менде сататын? Жинағанына қараңдар, 5 теңгелеп жинағансың ғой, база жоқ. Білмеймін, не сатқанымды білмеймін, бірақ әйтеуір бірдеңе сатыппын. Жарайды, жоқтан жақсы, бардан жақсы. Ойбай, бардан жақсы деппін ғой. Так, все, енді Әзере бірдеңе сатып жатыр. Әйтеуір бірдеңелерін, жинағандарын сатып жатыр әйтеуір бәрі. Так, сонымен мынаны қайтадан алып алайық, жарып жіберуге керек болады алдағы уақытта. Кеттік. Ал олай болса, бізде түн болды. Так, түнде не істейміз? Так, все, мен Дарханды емдедім. Дархан, шыға ғой. Так, біз әлі шықпадық жолға. Біз шығам дегенше, найзағай соғып, түн болып кетті. Қазір таң атқан кезде жолға шығамыз. Ал біз кеттік. Ал, достар, қараңдар, пойызымыз жүріп бара жатыр. Мынандай шатыр қойып алдық өзімізге. Опана, ема, оқ тиіп кетті. Ковбойлар атып жүр. Мә, база жоқ, атып тастады, атып тастады. Мә, жанымыз сразу кетіп қалды. Олармен атысуға бізде ненің қайдан? Так, ойбай, бандаж, бандаж бері кел, өртеніп кете жаздады бандажым. Так, все, Дархан, фигураңмен бүйтіп арықтап, бір қырыңмен шықпасаң. Атысып жатыр, е, базар жоқ, е, атысып жатыр. Так, мен де өтіп кетейін. Пойыз менікі, пойызды мен өзім айдап жатырмын. Өтіп кетейін дедім де, өтпей ақ қойдым, құрсын. Вау, біз 14 000, бағанағы бірінші попыткадағы неге жетіп қалдық, метрге. 14 000 метр жүріп тастаппыз. Километр ма, метр ма, әйтеуір мына жерде м деп тұр екен. Так, расстояние, в общем, бізде осындай болып жатыр. Достар, сендерге қалай, қызық болып жатыр ма? Так, все, біз келдік. Зомбилардың тағы да, о, е мое, көз алдымда ұшып кетті Дархан деген. Мә, андай, ей, кетсейші, ей. Жаңағы динамитмен жара салды, прикиньте. Тағы да бір динамит келатыр дейді, маған айтып жатыр. Біз звондап отырып, сөйлесіп отырып ойнаған едік. Ема, базар, қайтан барайын, қайтан барайын? Болды, қашпай ақ қояйын. Че то динамиттер жарылмай, адамды өлтіріп тастады ау деймін. Мә, мә саған, мә саған, мә, мә, сен ба, сен ба, мә саған. Так, өлсейші, қасқа. Все, өлді. Ема, базар жоқ. Так, салып алайық мына жаққа. Бері келіңдер, сендерді жинап алайын. Чөп, чөп, чөжелерім, келіңдер. Құрсын, жерде жатқан зомбиді басып кетпеңдер. Ана бар еді, нан қиқымын шашпаңдар деп, сол ұқсап зомбиларды шашпайық. Мама, динамит бар, динамит бар сияқты, жоқ па? Опа, біреу секіріп жүр. А, Гули, Гули екен ғой. Так, тым алысқа кетіп қалған сияқтымын, иә, бара берейін. Ойбай, динамит десе, қорқатын болдық қой, достар. Сразу на ровном месте. Ема, Айзере кетіп қалды, Айзере кетіп қалды, Айзере кетіп қалды, достар, Айзере кетіп қалды. Гули екеуміз ғана қалдық. Так, оларды тірілтіп алу керек. Так, досымызға көмектесейік. Так, мына жақтан былай қарай барайын. Бандажымды алып алып, көмектесуге келдім. Так, бірінші кімнен бастап көмектесеміз? Кел, Айзереге көмектесейін. Ай, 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 кет, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, айс, күте тұр, күте тұр. Так, мынау қақта? Кел, ей, зомбики, зомбики, келіңдер, келіңдер, келіңдер. Так, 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 алысқа алып кетеміз. Басқа қасына басқалар не тауып келмесін ма? Ай, бай, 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 алыстан таяқ жемейді мыналар, е мое. А, жепті таяқ, болды. Так, кеттік, енді тірілтуге апарайық, достарымызды құтқарайық мында. Так, екі досымды құтқарайын. Гули ана жақта, білмеймін, не істеп жатыр, әйтеуір бірдеңе істеп жатыр екен. Так, мына Айзере екі аяғы екі жаққа кетіп қалыпты. Так, енді Дархан жер иіскеп кетті вообще. Так, мына жердегі бандажды алып алайық, бандажбен құтқарайық. Кел, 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 құтқарамын, құтқарамын, тұра тұр. Құтқармаймын деп шештім. Бірінші мыналарды тез жүруге, әрірек айдап кетуге бірінші мынау топливоға салып алмасам. Түн болып кеткен ғой. Ема, қараңдар, уже түн болып кетті. Так, түн болып кетті. Қазір зомбилердің бәрі келеді бізге. Так, давай, сал, зомбиларды түсіремін, топливоға саламыз. Давай, кір, кір, зомби. Өзімді кіргізеді екенмін ғой. Так, так, менде динамит. А, давайте вампирлерге динамитті лақтырмаймын ба? Давай. О, жанды. Все, қазір вампирлер келсе, соларды бух етеді ғой. Короче, мына жердегі, о, о, Е, мен бір нәрсені дұрыс істемеппін, достар. Мен динамиттің өзіме әсер етіп кетеді екен. Мына қараңдар, жатқан жатысымды қараңдар. Айзере ғана тірі қалған, иә, құттай жанып қалыпты. Мә, мен динамитпен ойбу, ойбу, болмайды мынау. Короче, динамитмен әсер етпейді деп ойласам, маған да әсер етіп кетеді екен. Біз әлі рекордын қоймай жатырық, 15-тен үшінші попытка тағы ойнаймыз. Кеттік. Ал біз есіктің алдынан мынандай, бізде мынаны не деп айтады, мынаны лаборатория деп айтады екен ғой. Короче, соған бара жатырмыз. Бұл жолы командаға біз бесеу болып келдік: Аян, Дархан, Айзере, Гули, сосын мен. Менімен бесеу болып тұрмыз. Так, короче, мына лабораторияның ішінен не дейді, Тесла дей ма, білмеймін ше, бар ғой. В общем, мына жерде мынаның миын мына жерге қойып, мынаны тірілтеміз деді ма, бірдеңе деді. Мына жерде мусорлар жатыр. Мына қараңдар, миын қараңдар, мына жерде ми жатыр, көзбен ми. Так, осыны тірілте ма, бірдеңе дейді. Короче, мен түсінбедім, бірақ бірдеңе істеуге болады екен. Короче, мына жерде найзағай істейміз деді ма, көрейік, иә, көрейік, давайте, не істейтінін. Мына жерде, в общем, заттардың бәрі шашылып жатыр екен. Так, мына жаққа қарай тұру керек деп айтып жатыр. Так, все, келдік, тұрдық. Ал, опа, келдік. Сонымен не істейміз? Ал, керек болса, так, мылтықтарын дайындап ұстап алдық. Короче, дайындап қойған сияқты бірдеңелерді. Менің қасымда Айзере, мына жағымда Гули, артымда Аян бар. Аян бірдеңе істейді. Сонымен дәрігерлер келеді деді ғой. Короче, мына лабораторияда жұмыс істейтін дәрігерлер ма, примерно сондайлар келеді дейді. Күтіп тұрмыз. Мама, найзағай, найзағайды қосты ма, бірдеңе қылды. Мама, Гули, артыңда, абайла, абайла! Ойбай, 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 секір, секір, қасқа, бір жаны кетіп қалды. Так, мә, ана қараңдар, екеу, үшеу келді. Мыналарды ат, өлтіру керек дей ма, бірдеңе дейді ана. Так, менде мылтық жоқ, лопатам бар. Ұрамыз ба, тұра береміз ба, не істейміз? Мама, Аян мына жаққа бірдеңені әкеліп алды. Так, бірдеңені әкеліп алды, білмеймін неғып ұстап тұрғанын. Так, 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 ана жақтан өлтіріп тастады, базар жоқ. Так, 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 не істейміз, достар, не істейміз? Так, тұра тұрайық, қазір бірдеңе болатын сияқты. Ана адам, ана адам деп қоямын, адам емес, құбыжық па, бірдеме. Әне келді тағы біреуі. Ойбай, атыңдар, ат, атсаңдаршы! Мә, тағы артынан толпа келіпті. Мына қараңдар, үшеуі келіпті. Ана Дарханға қарай кетіп қалды. Міне, тағы біреуі келді. Мынаны ұрайық, бәріміз жабылайық. Так, мына жерде міне алмайды екен мыналар ше, міне алмайды екен. Мә, мына қараңдар, бірдеңе жылп жылп. А, Аян ұрып жатыр, біз де ұрайық онда, ұруға болады екен. О, біреуін талдырып тастадық. Мама, маған қарай біреу атты ма, не қылды? Так, короче, болды ау деймін, достар. Мә, мына қараңдар, ақша ма, валюта дейді. Ух ты, мына қараңдар, мынау не істейді екен, а, білмеймін бірақ. Мама, мама, жоқ па ешкім? А, жоқ екен ғой. Так, ё-моё, ё-моё, мынаны қараңдар. О, мен оружие тауып алдым, достар, мынаны қараңдар. Ух ты, теріп алайық, теріп алайық. Так, мына жердегі адам қашып кетіпті, прикиньте. Аяғының ізін қараңдар, базар жоқ, адамның ізімен бірдей ғой, неше саусақ. Так, бас бармағы бар екен. Так, санайық: біреу, екеу, тұра тұршы, қалай, қалай, біреу, ой, құрсыншы, санамаймын деп шештім. Кеттік, короче, түн болмай тұрып. Мә, Аян біраз жағынан кетіп қалыпты ғой. Ой, алла, кеттік. Сонымен, мә, шахтершы сияқты андай басына бірдеңе, каскадердікін киіп алыпты. Пойызбен біз мына зомбилардың ауылына келдік. Именно түнде келіп қалыппыз ше, достар. Блин, тығылыңдар, тығылыңдар, кіріңдер. Мына мусормен бүйтіп жауып қоя салайын ба, ешкім кіріп кетпесін деп, зомбилар кіріп кетпесін деп. Ну, вроде бәрін өлтірдік. Так, мына жерде кодты ашайын деп жатыр достарымыз. Мә, ема, мынаны қараңдар, мынаны қараңдар, Дархан қалай ұшып түсті! Базар, тағы көрсетемін, қараңдар, базар жоқ, қараңдар, ақырын барады. Ана жерде динамит лақтырып жібереді. Ема, заттармен қоса Айзеремен шашылып қалады. Гули де кетіп қалыпты артыма қарай. Біз Аян екеуміз ғана қалдық. Тез Гулиді тірілтіп алайық. Бірінші атқан мерген деген қызды тірілтіп аламыз. Так, күте тұрыңдар, күте тұрыңдар. Мына жерде енді қазір бізге тағы да зомби келіп қалмас үшін біз не істейміз? Так, тұрыңдар, Айзерені құтқарайын. Айзере, кел. Так, бірінші Айзе, қыздарды құтқарайын. А, мынау келді, мынау келді! Мама, мынадан қорқамын мен, ё-моё, достар. Так, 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 Аянға жабылып жатыр. Так, мен тез Айзерені пайдаланып қалайын, Айзерені құтқарып қалайын. Аян мені қорғап қалды. Мә, базар жоқ! Ой, ой, маған келді, маған келді! Ай, ай, ема, ема, қаш, қаш, ұра алмай жатырмын. Ұра, а, құлап қалыпты. Ұрайын, ұрайын. Ай, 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 блин. Так, бізде кім қалды енді? Мә, Дархан екеу, мен, сосын тағы, ай, Гулиді да бітіріп тастады уже. Бела, Гули, давай, давай, Гули, лопатамен ұрып жүр ма, немен? Гулиге екеуі жабылып жүр. Жоқ, жоқ, Гули, давай, давай. Айзере қайда? Айзере, где ты? А, мына жақта Айзере, әне тұр Айзере. Мә, Айзере, давай, саған бәріміз сенім артамыз, үмітіміз сақта. Айзереге тағы біреу келді. Ема, анадай вероволк келетін несі болып қалыпты, уақыты. Айзеренің қолында бірдеңе бар, короче, мынау пистолет па, сондай. Короче, давай, заттарымыз да, өзіміз де. Ана вероволк Мә, деск атты. Ойбай, Айзере, мә, Айзере бір оқпен өлтіріп жатыр бәрін. Оғы бітіп қалмаса екен. Е, ана, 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 ат, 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 ат. Мә, база жоқ. Айзере, Айзере молодец. Тамақ жеп отырып ойнап отқан соң. База жоқ, база жоқ. Айзере антеннамен атып жатыр ма бірдеңе? Так, Айзереге айтып отырайық мына жақта, иә. Келе жатса, келе жатыр, келмесе, келе жатқан жоқ деп. Мә, мына даланы қараңдар. Түтін, әнән, йо, біреу келатыр. Мама, мынаны қараң. Айзере, абайла, біреу кетті. Ақылды ғой, көрдіңдер ма? Айналып барып жатыр ғой Айзереге қарай ше. Бізді керек етпейді уже. Так, мә, мына жақтан біреу кетті. Айзере, абайла. Қасқа. База жоқ. Айзере до конца деп тұр ғой. Ема. А, ішке кіре алмай қалдым. Мә. О, күн шықты. Ура! Күн шықты. Айзере, ты молодец. Күн шықса, андай нелер келмейді, вероблоктар кетіп қалады. Төртінші попытка қазір. Иә, төртінші попытка, қайтадан ойнайын деп жатырмық, достар. Төртінші попыткада бастамай жатып, бізде Дархан, қараңдар, ұтылып қалды. Дархан өзінің басқа аккаунтымен ойнап жатыр екен. Қараңдар, скинін қараңдар. Так, Дарханды тірілтеміз бе, тірілтпейміз бе деп тұр, ойланып тұрсаң, иә. Так, давайте тірілтейік. Мынау, мынаны қараңдар. Мә, Дарханның заттарын қараңдар. Біздің артымызда қалып кеткен ғой Дархан, соны құтқаруға келдік. Мә, заттары, ақшалары, алтындары, мә, база жоқ. Все, бұл да екі аяғы екі жаққа кетіп вообще жатыр ғой. Мә, тірілттік, ал болды. Так, енді Айналды ма? Иә, айналып тіріліп кетті ғой. Так, все, кеттік, базаға жүр енді. Мә, күмісін қара, алтынын қара. Е, маған кубок алып алған ғой еще, база жоқ. Маған бандажын өзіне берейік қайтарып. Міне, бандажын сенікі. Так, все, кеттік. Ал енді қай жаққа барамыз? Енді ана домик, база ғой, әне, көрдіңдер ма, база. Базаға жетер жетпесте кетіп қалды ғой жаңа Дархан. Қалып қойды ма, бірдеңе болды, өзі шатасып кетті ғой құрсын. Нешінші попытка? Төртінші попытка. Менде қазір 100 доллар бар. Так, күрегімді ұстап аламын, мына үйге кіремін. Үйінде зомби бар сияқты мына үйде. Ана, қараңдар, ема. А, жоқ, а, бар екен. Тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, алыстан, алыстан. Так, ма, ай, ма, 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 кет, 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 қатты жақын. О, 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 ойбай, мама, түрі біреуінде ғана, екеуі бар. Мына қара, ей, кіш, кіш, ма, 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 ей, т т т т т т. Олай рискке қалмасыңдаршы, біртіндеп келсеңдерші, ұялмайсыңдар ма? Дархан, көмектеспейсің ба сен маған? Дархан заттарын жинап, маған көмектеспей қалды, достар. Міне, мә, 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 ай, ай, бір тістеп алды. Болды, е, Дархан, өзім өлтіріп тастадым. Рахмет саған, келгеніңе рахмет. Группа поддержка. Так, енді мынаның ішінен мен алайыншы, мынаны мен алайыншы. Статуэтка ценный болса, 5 доллар ма болады. Так, патрондар керек болатын шығар, ала салайық патрондарды. Содан кейін базаға барайық. О, мынау менікі, иә. Оқ, оқтарды алып алайық. Болды, вообще мыналар керек емес, не сатылмайды, не не қылмайды, пайдалысы жоқ. Так, кеттік олай болса. Біздер келесі домға келдік, достар. Мынаның несін ашып жаба алмай жатырмын ғой үйді ше. Бір үйшікке кірдік, өйткені жолда пойызда қалып қойсақ, тағы вампирлер келеді ғой. Анау қызыл түн ғой, бізде өлтіре алмаймыз ше оларды. Ойбай, маған біреу тиісіп жатыр. Мә, анау үйдің ішінен тіріліп кетті. Кет, ей, кет. Мә, ё-моё, мынаны қараңдар, өртей салды ғой. Ема, база жоқ. Так, все, мен енді атуды үйренейін деп пулемет алып алдым өзіме. Достар, мына қараңдар, мынау бірдеме вода деген, атын ұмытып қалдым, сондайды лақтыра салды. Мә, атайын ба? Мә, ош, терезеден өтпейді оқ, прикиньте. Мына жерде тұрып атайық та, давайте. Мә, мыналар көбейіп кетті, достар. Давай, кет. Ай, мені тістеп алды. Е, ма, базар жоқ. Пулеметпен мен бірінші рет атып ойнап жатырмын қазір, дәл қазір. Сондықтан, опана, үйрену керек, кішкене қол үйрету керек болып тұр мынадан ше. Так, кетті ма, кетпепті мынау әлі. А, маған тиісіп үлгеріп жатыр ғой мынау. Бір удардан кейін біттім мен. Үйге кіріп кетті біреу. Ойбай, ұрыңдар, ұрыңдар, Айзере, абайла, масқара. Так, бітті ма? Қызыл түнде вампирлер кетті, вампир. О, таң атты, ура, достар, выживание жасадық. Так, мынаны алып кетейін, мынау керек. Так, мынаны да сатамыз, ценный деп тұр ғой. Вампирлер ценный, прикиньте, оларды да сатуға болады. Так, все, кеттік, пойызымызға мінейік құрсын. Мынандай, міне, түнде қалып қойсаңдар, сондай домикке кіріп не алсаңдар болады, өйткені пойызға терезесінен, алдынан кіріп кете береді ғой вампирлер. Ойбай, өттік ау, өттік ау, шықтық ау. Бұл жолы бізде гули жоқ қасымызда. Айтқандай, Дархан маған өзінің бандажын берді, жаныңызды көбейтіп алыңыз деп. Жақсы болды ғой. Так, все, мінекей, жарты жан болды, пока нормально. Сосын өзі қосыла береді екен ғой хп деген. Мына қараңдар, біздің зомбилар ғой мыналар деген, көрдіңдер ма? Әні, ұрып шығайын деп жатыр. Дархан ат, ат, ат деп жатыр. Так, все, енді не істейміз? Енді мына жақтан бүйтіп фигурамызбен бүйтіп қысылып өтіп кету керек. Былай, тұра тұр. Или мынаны, ойбай, мынаны топливоға салып жіберейін қазір. Так, бері кел, ойбу, бері кел. Опа, кіреміз. Опана, все, кетті. Енді мынаны аламыз. Так, мынаны алсам ба екен? А, Ойбай, ойбай, абайла, анау артқа ұшып жатыр Дархан деген. Мынаны қараңдар, зомби не болып қалды, ауада ұшып жүр ғой. Так, домик, зомбилардың алдына келдік. Пулеметімізді, лопаткамызды ұстап аламыз қазір. Пулемет ұстап ала салайын, иә. Так, мама, үлкен ауыл ғой мынау деген. Мына қараңдар, домик деген көп қой. Мына домиктің ішіне кіру керек. Так, кішкене алға жүру керек. Айзере, давай. Аха, алға жүр, молодец. Так, стоп, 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 стоп. Так, все, біз келдік. Ал, мама, бисмилля, мамочки. Так, атамыз. О, менікі тиіпті, прикинь. О, өлтірдім. Молоток, молоток, молодец, молодец. Так, алыстан атсақ тие ма бұларға? Бүйтіп шақыртып алу керек, иә, бер жаққа. Так, ля ля ля, келіңдер, зәкелер, келіңдер. Ойбай, мама келе жатыр. Қаш, қаш, келе жатыр. Қашпай атуға бола ма, не? Опана, опа, тиді. Мен күшті ататын болып кеттім мен, достар. Мынаны қараңдар, оказывается, оңай екен. Так, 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 давай, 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 давай. Ай, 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 атсайшы. Мынау неге өлмейді? А, өлді. Так, все, бітті ма зомбилар? Ойбай, мынау оқтамайтын кезде оқтап жатыр. Тез, тез оқтап ал. 55 оғым бар ғой, қараңдаршы. Так, оппана, Дарханның артынан кетті. Ема, ат, ат, ат! О, о, Дарханды құтқарамыз, досымызды құтқарамыз. Давайте, жабылмаңдар оған. Мә, бітті. Ема, артынан, мә, мә, мә! Айзере, сен кетіп қалма. Айзере, абайла, абайла. Артқа, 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 артқа! Ема, мына шал келді маған. Кет, кет! Уф, уф, мынада бір, міне, мынау банктың несі осы да болады. Коды ше, алынбайды екен мынау, бірақ жай құрсыншы. Так, оны пока мен желание жоқ банкті ашуға. Міне, коды 556 ма, бірдеме, 556, бірдеме, бірдеме, бірдеме. Короче, Айзере алып алды. Так, все, енді Айзере кірсін, біз зомбиларды көре берейік. Так, мына жақта Дарханды құтқаруымыз керек еще біз. Ана қараңдар, зомби деген қаптап жатыр. Ема, базар жоқ. Анау несіне бару керек? Мынау келе ме маған? Келеді екен, иә. Атып өлтіріп тастайық. Ош, оқтап жатыр мынау. Тұра тұр, тұра тұр! Ма, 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 ма! Ема, екі оқ кетті ма? Неше оқ кетті? Так, все, енді Екі оқ кетті. Екі оқ кетті, иә. Все, Дарханды тірілтіп аламыз. Так, давай, бері кел. Так, все, все, давай, давай, зомби келіп қалмасын. Все, кеттік. Дархан, заттарыңды алып, банкке кеттік, қазір түн болады. Сөйтіп айналып. Иә, так, тез заттарыңды жина, банкке кеттік. Айзере сол жақта жүр. Бол, бол. Мынаны ше, осылай бес адам болып, максимум бес адам болып ойнамасаңдар ше, екі адам, үш адам кішкене қиын болады Алты екен. адам болған екен. Или алты адам, иә. Бірақ алты адам болса, ұзақ ойланып қалады деген Айзере айтты. Так, мына қараңдар, мына жақта, о, мынандай не бар екен, картинка бар екен. Болсайшы, түн болады қазір. Әлде пойызға барамыз ба? Ей, кете береміз ба или жоқ? Татыңдар, үйлерді қарап шығайын, не бар екен мынаның ішінде. Әшейін нелер бар екен? Веревка мен орындық қана. Так, доктордың К деген әрпі түсіп қалыпты ғой. Так, мынаны былай не? О, мына қараңдар, мынаны қараңдар, ішінде не бар? Мына қараңдар, міне, мынау мен жаңа айтып отқаным ше, бірдеме су ғой мынау. Так, кеттік. Мынаны, бандажды салып аламыз. Так, бандаж, бандаж обязательно керек болады. Бандажсыз шықпаңдар. бір бірлеріңді құтқаратын кезде бандаж алып шығасыңдар ғой. Так, бандажбен құтқарып аласыңдар. Еще өздерің де хп азайып бара жатса, бандажды қолдана қоясыңдар. Жарты не береді, бір бандаж жарты жан береді. Мына жақта зомби жоқ екен. Так, мынаның ішінде күшті заттар жоқ екен. Пока банкті ашамын дегенше, достарым, мен аралап, тез тез алатындарды алып қайтайын. Так, все, мына жақта бар ма бірдеңе? Мына жақта жоқ екен. Но қойшы, газета ғой мынау, керек емес. Или ала салайыншы, қазір бірдеңеден қорғануға жабатын болсақ. Тоғыз зат уже, мә, тоғыз зат уже. Так, енді кеттік, мен ұсталып қалмайын. Мынаның ішінде зомби жоқ па? Зомби жоқ екен. Мынаның ішінде вообще дым жоқ. Неменеге дым жоқ мынаның ішінде? Так, все, менде уже зат сыймайды. Мына қараңдар, кіргізбейді. Все, қазір уже түн болады. Ема, кеттім, достарыма кеттім мен, достар. Так, все, достарым не істеп жатыр екен? А, уже ішін ашып қойыпты ғой. Ой, мынау розысктың газеті бар ғой, дым көмекке жарамайды бізге бар ғой. Так, мына қағазды алып, ана жаққа қойып, жауып қоя беру керек, әне осылай. Так, мен мына жақтан қазір қағаз алып келейін. Тағы да қағаз бар еді ғой, бағана қағаз көрдім. А, міне тұр мынау. Осы газет жабылады да, анау жабылмайды ше. Ой, ала алмай қалғанмын ше. Тұра тұрыңдаршы, магазинге сала салайыншы, жүргізу қиын. Мама, қазір түн болады. Мә, выживание жасай аламыз ба мынаны бұл түннен? Так, кеттік, болмаса кете берейік деп жатырмын достарыма. Выживание жасау қиын болады. Алатындардың бәрін алды. Ай, түн болды, қашта, қашта, қойбай! Так, мынау көктің әшейін зомбилардікі ма, ненікі, ковбой емес па? Так, мына жерден бүйтіп қисайып өте. Ой, блин. Так, былай, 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 былай болсай. Уф, кірді ме? Уф, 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 шүкір. Так, мынаның ішінен енді тастайтын, ананы тастамаймыз, мынаны жауып қоямыз мына жерді. Так, қараңдар, осылай газетті жауып қойсаңдар, ана кімдер өте алмайды. Ну, қолдары тиіп кетуі мүмкін, бірақ кіріп келе алмайды да. Әйтеуір кіріп келгеннен осылай кішкене өте алмай тұрғандары жақсы бұлардың. Так, все, и бізде таң атты, достар. Біз выживание жасадық. Мынаны қараңдар, біз бір нәрсе көріп тұрмыз. Мынаған қазір кірейік деп жатыр бізге Дархан. Кірейік, давайте. Так, пойызды мен айдап жатырмын. Тоқта, тоқтады. Өтіп тоқтадым ғой кішкене. Так, кеттік. Ойбай, мына жерге газетім жағып кеткен ба, не болып кеткен? Так, все, достарымыз кетіп бара жатыр, мен де барайын. Опа, терезеден өтіп кеткенсің ғой. Так, все, бізде Аян ойыннан шығып кеткен болатын. Ол не болды, ұтылып Зомби қалды ма? Тоққа тисе, тоғы кетеді зомби. А, зомбидің тоқтары кетіп қалады, иә? Иә. Мынаның ішінде кім бар екен? Мынау не деп тұр? Құдай ау, көзім жетпей жатыр. Тисе, сен Конституция дейді, форта дейді. Мә, мынау не деген сөз сонда? Бұл не? Біз қандай жерге келдік өзі? Құдай ау, ешкім жоқ па, не? А, міне, шығып жатыр. Опа, ана шал ғой мынау. Е, бар е ма, бір ақ оқпен кетті мынау, екі оқпен кетті мынау, бір екі оқпен, бір оқпен. Е ма, ойбай, атып жатыр мыналар. Ковбой ма, не? Е, кетіңдер, кетіңдер, кетіңдер. Ойнап айтамын, ойнап айтамын, ойнап айтамын. Так, все, все. Адамды ғой тоқ. Все, супер, молодцы. Мынаның төбесіне шықсақ, Соңғы тоқ. төбесінен атуға болады дейді Дархан. Так, мә, ана 12 ақ. Ойбай, ойбай, маған біреу атып жатыр. Келіңдер, масқара. Айзерені жоқ, жалғыз қалдыруға болмайды Айзерені. Достарымызды қиын кезде қалдырмаймыз, қиындықта. Арттарына тағы бара жатыр, сондықтан біз мына жақтан атып көмектесеміз. Ойбай, мынау атсайшы, қасқа, менің достарым бәрі өлтіріп тастайтын болды ғой қазір. Так, мен көмектесемін дегенше. Ема, давай, ат, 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 ат. Блин, мына точкасы жылжымай қалды. Блин, блин, мә. Опа, біреуді қараңдар, біреуді атып тастадым. Анау, ей, анау іздеп жүрген адам ғой анау. Мә, менің оғым тиді ма? Базар жоқ. Іздеп жүрген адам мына жақта екен, оказывается. Розыск деп тұрған ше. Кет, кет, сендер өліп қалдыңдар ма, не? Не атпай қалды менің достарым? Так, все, кеттік, кірдік ішке. Ойбай, толпа адам бытышын шығардық. Давай, біз нешеуін өлтіріп. Ойбай, тұра тұрыңдар, тұра тұрыңдар. Тағы да келді, тағы да келді, екеуі келді. Мынау қашан бітеді негізі, біте ма? Айбай, оқтап жатырмын, оқтап жатырмын. Тұра тұр, атам, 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 аттым, достар. Все, біткен сияқты. Айста құттай жан қалған, мә. Так, все, кеттік. Енді не істейміз? Енді түн болып қалмаса болар еді. Мыналарды жинап алайық құрсын. Топ жоқ, жинамайды. Мына үйлерге давай кірейік, может, үйлерде бірдеңе бар. Бәрін өлтірген сияқтымыз че то бар ғой. Мә, мына жерде примерно 50 шақты зомби бар ма? Енді 50 емес, енді шіли болып кетті ау деймін. 20, 30. Мә, ей, қасқа, Айзерені атып кетті. Мә, мына жерден пайда болып жатыр мыналар. Ема, анау мені атып жатыр. Ема, кет. Екі адам ата ма, немене? Ат өлсе де өзі өлмей ма, немене мынау? Так, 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 тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Бір атқа бір мынандай бандит па, ковбой ма, сол екен. Атамыз, давай. О, тиді. Ой, блин, оқтай бермей атшы. Все, атты, супер. Мынау енді үйлері ғой олардың, тығылып отқан башнясын алып қойдық па? Ема, аяғым астында қанша жатыр. Кеттім, кеттім, жоғарыға көтерілемін, жоғары көтерілемін, көтерілемін. Опа, все. Мә, мына жерде бес ақ оқ қалыпты. Ойбу, атамыз. Ай, тимей қалды. Так, тұра тұр, тұра тұр, атайын қазір. Мына жерден атыла ма? О, тиді. Давай, о, тиді. Ой, блин, тез жүріп қойды мынау. Қазір былай атып көрейік. Так, кішкене алға жылжимын ау деймін былайынан ше, боковой осылай тұрып атамын ау деймін. Ой, блин, жоқ, тимей қалды. Кішкене алдыға жылжиық осылай. Так, все, мына жерін атайын. Ал, о, тиді, ура! Так, мыналарға атайық. Давай, кетті. Мыналар жоғарыға ата алмайды екен, бір жақсы жері. Ойбу, аты өліп қалды. А, мен түсіп кеттім, достар, түсіп кеттім, түсіп кеттім, түсіп кеттім. Атына отырып алдым. Қаш, қаш. Мә, мыналар тағы да андай өртейтінді не қылып жіберді. Мама, кетсейші, кет, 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 кет. Кетпейді мынау, кет, ей, мынау. Ема, қаштым, достар, қараңғы. А, біреу қуып жүр мені. Так, ат, ат, ат. Мә, бітті. Ема, достар, жер деген қып қызыл ғой. Так, Айсты құтқару керек, тез Айсты құтқару керек. Айстың, мынаны қараңдар, неше оғы бар, базар жоқ Айс. Так, все, кеттік, Айзерені құтқардық. Так, енді қайтадан мына жаққа кіреміз. Пойызға бесполезно қазір кірген. Так, тез, тез бандажды не қылып, өзімді емдеп жатырмын, кішкене исцеление жасап жатырмын. Так, үй қайда? Фонарик осындай да керек екен. Мә, достар, фонарик тоже сатып ала салу керек еді, блин. Так, мына жаққа кіреміз. Мә, жоқ, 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 мына жерге кірмеу керек, мына жерден қазір қаша алмай қаламыз. Так, бағанағы не жаққа бару керек еді? Татыңдар, бандажымды ұстап алайыншы қолыма. Так, так, та тұр. Е, найзағай екен, найзағай екен соғып жатқан. Так, бандажды тастадым. Так, мына жер. Так, мынау немене, құрсын менде. Так, пулеметімізді алып алайық. Масқара, тұра тұр, тұра тұр. Мына жақта ештеңе жоқ па алатын? Далада дым көрінбейді, мынау қақпаны ғана көріп тұрмын. Мынағанда труп бар екен. Так, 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 тұра тұрыңдар. Аяғымыздың астының бәрі бізде деген. Мама, міне, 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 достың артынан жүреміз, Дарханның артынан жүреміз. Кеттік, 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 кеттік. Дархан қайда? Ой, ей, қай жаққа кетіп қалды? Тұра тұр, қай жаққа кетіп қалды? Мама, ататын ұстап алайын. А, мына жақта жүр. Е, ма, достар, дым көрінбей қалды. О, найзағай. А, міне, ағаш мына жерде тұр. Әне, кетіп бара жатыр Дархан. Так, ағашқа міне алмай жатырмын, өйткені дым көрінбейді, шынымен дым көрінбейді, достар, мынау өкінішті. Так, мен мініп жатырмын ба, мініп жатқан жоқпын ба өзі? Жоқ, ана 3 деген сан тұр, значит, мен жердемін әлі. Мен қай жердемін? Қазір найзағай соқсын, көріп аламыз да. Так, тұра тұрыңдар. Ой, блин. Так, короче, достар, таң атты, таң атты. Ананың төбесіне ақыры шыға алмай, жерде жүрдім ба, бірдеңе болды. Мынаны, опа, ана қараңдар, мынаны кілт табу керек дейді. Так, кілтпен ашылады, кілтпен ашылады, кілтті іздейміз. Мына жақта не бар екен, көрейік. Так, мынау не? Телеграф дейді, примечание дейді. Құрсыншы әрі, керек емес сияқты. Так, мына жақты көреміз. Так, мына жақты көреміз. Мына жақта не бар екен? О, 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 патрондар, патрон 24, 24-тен, күшті, күшті. Так, патрон, бандаж. Мә, бандаж керек, бандаж да керек, анау да керек деп аузым ашылып тұрғанда, Дархан бәрін жинап алды, маған біреуін қалдырды. Рахмет, құрсын, не деген жүрегің кең еді. Так, бір бандажды алып алдық. Енді мына жерден мылтықты аламын ба? Ош, бандажымды лақтырып жіберіппін ғой мен деген. Так, короче, мына винтовка алынсайшы, е мое. Так, все, алынды. Ема, достар, база жоқ. Достар, егер менімен бірге общий ойындарда бірге ойнағыларың келетін болса, олай болса, менің мына жердегі Телеграм каналыма тіркеліңдер. Жаңа видео шыққан сәтте, бірге ойнайтын кезде мен сілтемелерді жіберіп отырамын. Ал Телеграмның сілтемесін описаниеге және де, ой, комментарий бөліміне, екі жаққа қалдырамын. Айзере мен кілт таптым деді. Кілтті қаяқтан тапқанын білмеймін, бірақ таптым дейді. Мынаны ашып көрсін. Склад екен мынау, прикиньте. Мына қараңдар, мә, склад, складты ашқан жатыр. Менде патрондар бар, сосын мынандай бар, кімге керек, алыңдар. Мынандай бар, бандажды өзіме ала салайын енді, патронмен мынаны. О, ашты, базар жоқ. Біз ашқанымызға маған андай не берді, бір медаль берді, короче. Так, мынаны қараңдар, мә, валюта деген, шашып, ақшаны шашып ұстайды екен, иә. Мынаны, пушка керек па, керек емес па, достар, қалай ойлайсыңдар? Алайын ба, алмайын ба? Ала салайын, иә, бірдеңеге жарап қалатын шығар, қазір көрейік. Так, болса да, магазині пустой екен, ала салайын. Так, сонымен кеттік. Масқара, масқара. Айзере молодец, алтын тауып алды. Енді Айзере аналарды алса, алсай. А, керек емес па? Жарайды, кеттік олай болса. Так, короче, біз мынау бандиттердің ауылынан кетіп барамыз. Достар, қараңдар, қанша толпасын өлтіріп тастадық. Үшеу ақпыз ғой еще ше біз деген. Так, мыналарды алып тастай сал, апарып алып кетейік, топливоға жағамыз қазір оларды. Зомбилар ғой олар, зомбилар. Конституция бірдәме деген жер, короче, мынау деген. Так, все, кеттік. Қанша ойнадық, мынаны байқамаппыз, иә. Получается, келе жатқан жолда әртүрлі нәрселер кездеседі екен. Пойызға кеттік. Так, пойызға келдік. Енді алдымыздан зомбидің ауылы шықты, қараңдар, достар. Опа, тоқта, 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 тоқта. Так, тоқтадым. Так, енді дальше не істейміз? Енді дальше мына жерден түсейік. Ойбай, түсейік. Мен мынамен атайын. Мә, мына қараңдар. Ой, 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 татыңдар, қазір атамыз, атамыз. Ей, Дархан, абайла, қасқа. Так, мыналарды атамыз. Ош, мә, мыналар, мә, мына жақта бандиттер. Міне, сақалды атаны атсаң, қалтасынан мынандай, ой, блин, тимей жатыр. Так, не шығады? Банктің несі шығады. Мына жақтан пулеметтің оғын құрта бермей, мыналарды лопаткамен ақ падах падах етіп шығарып тастайықшы. Так, все, все, все. Мә, вампир келетін басталды, достар. Ай, ай, кет, кет. Мынау, мә, бір бірінің үстінен албастылар шығып жатқан, қараңдар. Атып беріп жатыр. Ана жақтан мені атып жатыр ма, достарым атып беріп жатыр ма, түсінген жоқпын. Так, все, кеттік. Мен атып тастадым мынаны. Ма, так, оқтап ал, оқтап ал. Так, қып қызыл ғой мынау деген. Так, болмайды мынау. Пойыздың ішіне кірейік, кірейік, жүріңдер, жүрін, ой, жүріңдер. Әне, біреу келе жатыр. Ойбу, Дарханға көмек керек. Дархан, қаш, атам, аш. Дарханның маңдайына бір ата салдым. Так, все, кеттік. Кіріңдер, достар, кіріңдер, кіріңдер. Так, рисковать етпейміз, рисковать етпейміз. Лопатамызды ұстап аламыз, қазір вампирлер келейін деп тұр. Так, все, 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 ұстап аламыз, ұстап аламыз. Мынаны көрдіңдер ма? Біз шетіне ана инструментінде не қойып қойған ғой, шиповник па, бірдеме қойып қойған ғой. А, міне, келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр. Мама, мама, келе жатыр мен жақтан. Ұр, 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 давай, давай, кет. Ош, жерге түсе салды. Так, о, тағы біреу келе жатыр, база жоқ. Мә, мына жерден біз аман шығамыз ба, аман шықпаймыз ба, білмей тұрмын. Ай, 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 мә, ей, мені қаяқтан жеп жатыр, ұрып жатыр. Блин, мен кеттім, достар. Ай, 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 түнге сәйкес келіп қалдық, блин. Так, короче, мына ойында, достар, ұнаған болса, екінші частын күтетін болсаңдар, комментарий жаза кетіңдер. Ұту қиын ғой, е мое. Егер сендер көп қаралым жинап, көп лайк қойып тастасаңдар, мен тырысамын түсіруге. Давайте потолок қояйық, 5000 лайк қойып тастаңдар. Сендермен бірге болған Жуканай. Біз Мертвые рельс па, бірдеме деген ойын ойнадық, короче, өліп қалған темір жол. Все, осымен сендермен қоштасуға тура келеді. Пока.